Ұлыбританияның миграциялық орталығына белгісіз біреу шабуыл жасады. Оқылға Дувр қаласында болды. Қаскөй ғымыратқа бірнеше жарылғыш зат лақтырып ізін суытқан. Кейін жақын маңдағы жанармай құю бекетіне тоқтап, өз-өзіне қол жұмсады. Белгі өкілдердің айтуынша, соңғы кездер аймақта заңсыз мигранттардың саны күрт артып кетті. Олар Ла-Манш арқылы өтіп Біріккен Корольдікке табан тіреді. Енді саясаткер ушыққан мәселені шұғыл қолға алу керек деп дабыл қағып отыр. Айтуынша, заң қатаңдатылмаса, жағдай одан бетер қиындай түседі. Елде миграциялық дағдарыс жыл өткен сайын ушығып барады. Өткен сенбі күні ғана Франциядан Ұлыбританияға 1000-ға жуық мигрант кірді. Бұл мәселені премьер-министрдің өзі қолға алуы тиіс деп ойлаймын. Дереу әрекет етуіміз керек.